Бүгін қаладағы ойын-сауық орталықтарының бірінде бос жұмыс орындар жәрмеңкесі өтті. Конституция күніне орай ұйымдастырылған шарада 72 мекеме 800-ден астам бос орын ұсынды. Жұмыс іздеген адам қарасы көп, тәжірибесіз жастар да зейнет жасына жақындаған жандар да бар. Білім, құрылыс, медицина, мұнай салалары мамандарға зәру. Қазіргі таңда техникалық мамандықтарға, сосын қазір жастарымыз оқуларын бітіріп жатыр. Енді олардың да ренжістері бар, тәжірибесіз жұмысқа қабылдамайды деп. Ол жерде енді біздің бағдарлама арқылы бірінші бастапқы тәжірибені жинақтауға жастар тәжірибесі арналған. Соны ұсынып жатырмыз. Жәрмеңкеге 10 мемлекеттік мекеме өкілдері де келген. Облыстық сот, облыс және қала әкімі аппараттарына, облыстық ішкі істер, әділет және мемлекеттік кірістер департаменттеріне қызметкерлер қажет. Еңбекақылары 50 мың теңгеден жоғары. Олар 200 бос жұмыс орнын ұсынып отыр. Облыстық сотта 22 жұмыс орны бос. Бүгін төменгі лауазымдағы қызметкерлерге байқау жарияланыпты. Үміткерлердің құқықтық жоғары және арнаулы орта білімдер болу шарт. Жұмыс іздеушілерге мамандар Б корпусының мемлекеттік әкімшілік қызметке орналасу тәртіптерін түсіндірді. Күнде жоғары немесе арнаулы орта дипломдары бар азаматтар қатыса беруге болады. Негізі тек сот приставтеріне 21 жастан жоғары азаматтар қатыса алады конкурсқа. Орташа төменгі лауазымдарда жетекші маман сот приставтары 50 мыңнан жоғары алады, ал жыл сайын қосылып тұрады. Мекемелердің қызметкерлерге қояр талаптары жоғары дейді жәрмеңкеге келушілер. Сондықтан жұмыс іздеушілердің арасында жалаққа қарап жатқандар аз. Екі қолға бір күрек табылса болғаны. Биология пәні мұғалім Құдайберген Жұбанов атындағы университетте бітірдім 2015 жылы қызыл дипломмен. 3 жыл стажым бар. Ауылда жұмыс жасадым Шалқар қаласында. Енді осы қалаға ауысқым келеді. Мемлекеттік тест тапсырған болатын жақында. Содан сертификат алдым, мен тесттен өттім. Мемлекеттік әкімшілік жұмысты да қарап жүрмін бір жағынан. Еңбек еткен дұрыс қой, жұмыс жасаған жалақы маңызды емес қой. Ең бастысы жұмыс болған еңбек еткен дұрыс бос жатқаннан. Біз электриктің жұмысын іздеп жүрмін. Сол 80, 90, 100, 110, 120. Я бар. Вакансиялар көп емес, бірақ шамалы бар. Мен банктерде кассир болып жұмыс істедім өмір бойы. Где-то с 87-го 2011 год я работала в разных банках. Банктерде жұмыс істедім. Тәжірибем мол. Бар дейді, маған бүкіл нені берді жаңағы электронный почта. Сол арқылы мен деген немді резюмені тапсыруым керек. И сосын шақыртқан кезде өзім барып жұмыс істеуім. Инфлюенсерға. Жалақы бізге жаңағы ұсынатын жаңағы жалақылары енді 50, 60 сондай көп емес ол деген. Мысалы, қазіргі өмірге онша жетіңкіремейді. Жыл басынан бері 650 ақтөбелік жұмысқа орналасқан. Бүгінге дейін 6 кезекті 5 мамандандырылған бос жұмыс орындар жәрмеңкесі өтті. Қазір қалада электронды еңбек биржасында жұмыс істейді. Порталға 1100-ден көп бос жұмыс орны мен 2300-ден астам түйіндеме орналастырылған. Әсел Салимова, Мирлан Аманжолов, Тәулік.